Жамбылдықтар елімізде алғаш рет жалауы желбірейтін қысқы универсиада қатысатын спортшыларды қолдау мақсатында бастама көтерді. 300-дей адам Тараз Арена спорт кешенінің алдына жиналып, бірлігіміз жарасқан атты іс-шараға қатысты. Ал Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары арнайы флешмоб өткізіп, отандық оғландарға қолдау білдірді. Ұйымдастырушылар мұндай шаралар жаһандық жарыста ел намысын қорғайтын сайыпқырандарды жігерлендіріп, жеңіске деген құлшынысын арттыра түсетінін айтады. Жиын соңында жеңіскен дейтін үміт хаты әуеге шырылды.